Өңірге іссапармен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев келді. Мейман Аққайын ауданында болып, жуырда ғана жұмысын бастаған ашық әкімдік қызметінің кеңсесіне барды. Таза ауыз су, жол сапасы, жарықтандыру мен құжаттарды рәсімдеу сынды мәселелермен енді осы орган мамандарының көмегіне жүгінуге болады. Мұнда 9 мемлекеттік қызмет көрсетіледі. Әрі аудан басшысы күнделікті қоғамдық қабылдау өткізеді. Елена Хамуленко Смирнова селосының тұрғыны. Шамамен 6 айдан соң ол зейнетке шығады. 1979 жылдан бері кітапханашы болып жұмысты еген нәзік жанды ашық әкімдіктің мамандарына көмекке жүгінбек. Зейнетақы жүйесінде орын алған реформалардан кейін құрметті еңбек демалысының қалай рәсімделетінін білмекші. Ашық әкімдіктің жұмысын бастағаны жақсы болды. Өзім осы маңда тұрамын әлеуметтік желілерден. Енді сұрақтарымыз бойынша мамандармен кеңесе алатынымызды көрдім. Келведім, тез арада қызмет көрсеттім. Әйтпегенде көп уақытымды жұмсар едім. Ашық әкімдікке қарама қарсы әкімнің бөлмесі орын тепкен, таза ауыз су мен жолдың сапасында ұзақ уақыт бойы шешілмей жүрген мәселелер бойынша енді осында келуге болады. Аптасына бір рет қана емес, күн сайын. Аудан басшысы мен орынбасарлары енді қоғамдық қабылдауды күнделікті шаруасына қосыпты. Осылайша тұрғындарды мазалап жүрген сұрақтар назарсыз қалмай бірден күн тәртібіне енгізілмек. Бізде 19 мыңға жуық тұрғын бар. Халыққа ыңғайлы болсын деп жұмыс жасап жатырмыз. Қазір әрбір селолық округте өзіне өзі қызмет көрсету орталықтарын аштық. Олардың саны аудан бойынша 11-ді құрайды. Ауылдағы ғайын мемлекеттік қызметтерді сол жерде электронды түрде алалады. Ашық әкімдіктің тәжірибесі Теріскей өлкесі үшін жақсы таныс, әсіресе Шалақын аудандағы қалыптасқан жұмыс жүйесі барша ел үшін үлгі болған еді. Бүгінде Петропавл қаласы мен Шалақын ауданында ашық әкімдік жұмыс істеп жатыр. Енді Аққайыңнан бөлек жыл соңына дейін тағы 3 ауданда ашу жоспарда бар. Себебі бұл орган бірінші кезекте тұрғындар үшін өте қолайлы. Қоғамдық қабылдау сынды шараларды күтпей, кез келген уақытта келіп, кеңес ала алады. Әрі әрбір мемлекеттік органның табалдырығын тоздырмай, қызметке бір жерде қол жеткізеді. Бұл тағы қағазбастылықтан арылуға мүмкіндік бермек. Біз халық үшін жұмыс істеуіміз қажет. Мұндай ашық алаңдар тұрмыстық жемқорлықты жоюға ықпал етеді. Бүгінде барлық мемлекеттік қызметтердің 4-тен 3-і электронды түрде көрсетіледі. Бұл жақсы бастама. Жемқорлықпен күрес жүргізудің тағы бір жолы жалақының көлемін арттыру. Өйткені мамандар заңбұзушылыққа ақшаның аздығынан барады, дейді Алик Шпекбаев. Осы орайда 2018 жылдан бері мемлекеттік органдардың бір қатарында пилоттық жоба ретінде факторлы балдық шкала жүйесі енгізілген болатын. Айтарлықтай нәтиже беріп отырған айлықты есептеудің тың тәсілі енді біртіндеп өзге де өңірлерге жетпек. Селолық округ әкімдігінің бас маманының жалақысы қазір 111 мың теңге болса, енді 198 мыңға жетпек. Ал аудан әкімдігіндегі бас инспектордың еңбек ақысы 138 мыңнан 267 мыңға дейін өседі. Өзгерісті ауданды халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары да байқамақ. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев бірден осында ат басын бұрды. 12 жыл бұрын ашылған мекеменің жұмысы бір жолға қойылған, сол уақыттан бері қызметкерлер жұртшылықтың тек алғысын еленіп жүр. Ризашылығын ауыл тұрғыны Айман Қамағанова да білдірді. Нәзік жанды жеке куәлігін жоғалтып, құжатты жаңадан рәсімдеуге келіпті. Все удобно, пришел, зарегистрировался, все, кассу оплатил, все, все данные все ввели. Все удобно, девочки. А вот отношения, обращения как? Очень хорошие, все вежливые. Мамандармен бірге қызмет көрсетуді өз мойнына орталықтың басшысы да алған көрінеді. Жеке кабинетке қамалмай, керісінше тұрғындарды қабылдайтын Айбат Байекиннің жұмысына Алик Шпекбаев жоғары бағасын берді. Эльмира Сыдуақасова, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.